Мен Мырзоған Ұлдана Қалдырханқызының анасы Сәлима Ешанқызы. Көпшіліктің сұрауы бойынша алдарыңызға шығып отырмын. Әділеттің бүгінгі іс-әрекеті бойынша алдарыңыздан өтті ме деп жатыр. Көпшіліктің сұрауы. Жоқ, алдымыздан өткен жоқ. Ата-анасы да үлкендері де алдымыздан өткен жоқ. Және тағы айта кететін жағдай, қызымның тергеуі болып жатыр. Әділет жәбірленуші ретінде танылған. Енді бұл жәбірленуші ретінде бас тартқанын қалаймын. Және көпшіліктің сұрауы бойынша қызымның алған өзінің маңдай терімен алған көлігі болатын және атындағы 17 жасынан жинақталған зейнет қорында ақшасы болатын. Заң талабына сәйкес зейнет қордағы ақшасын Әділетке берілді, машинасы ата-анасына қалдырылды. 22 шілдеден бастап біздің өзіміздің атымызға аударылды. Осы уақытқа дейін 18 қарашадан кешегі шілденің 22-сіне дейін Әділетте болды бұл машина. Анасы ретінде қызымның заңды мүдделерін қорғауға өз ниетімді білдіремін. Бүгінгі жаңалықты естідіңдер ма? Бүгін менің әзіл контент түсіруге мұршам болмай тұр. Настроением бар ғой, көңіл-күйім нөл болып жатыр. Өйткені TikTokта, Instagramда пабликтерден бір жаңалық естідім. Біліп отырған шығарсыңдар қандай жаңалық екенін. Былтыр бізде 2025-те күзде Ұлданай деген фельдшер қыздың басына бір қатты ауыр зат құлап түсіп, жазатайым жағдайда дүниеден өткен болатын тұғын. Соның күйеуі сол кездерде Инстаграмға барлық пабликтерге әйелін сағынатын туралы, ұйықтай алмайтын туралы, қатты жақсы көретін туралы видеолар салған тұғын. Сол кезде Ұлданайдың күйеуін мен аяған тұғын, байқысай, жалғыз қалып қойды ғой, жақсы көретін жары еді деп аяған тұғынмын. Енді мен бүгін аямай тұрмын. Өйткені неге? Ұлданайдың қабырын топырағы әлі кеппей, 8 ай өткеннен кейін, Ұлданайдың дүниеден өткеннен кейін бүгін үйленіп жатыр деген жаңалықты естідім. Жарайды, үйленсін, құрсын. Комментарийді оқып жатырмын ғой. Үлкен кісілер, я, үйленсін, шариғат бойынша әйелі қайтыс болғаннан кейін 40 өткеннен кейін үйленуге болады деп көбісі жазып жатыр. Үлкен кісілер жазып жатыр. Ал біз сияқты жастылар енді дәп мен сияқты ойлап жатыр. Қараңдар, 8 ай өтті, Ұлданайдың қайтып кеткеніне. Бір адамға үйлену үшін сен көшедегі адамды ұстап алып үйлендірмейсің ғой сенге. Сен сөйлесу керексің, кездесу керексің. Еще бір жағынан сен әйелің қайтып кетті. Сен оны переживать ету керексің, эмоцияңды шығару керексің. Менің жарым қайтып кетті ғой, мен қалай өмір сүремін деп. Енді бір жүрекке жара түседі ғой адам қайтқаннан кейін. Қалай ол тез ұмытып кетті деймін да. И тойда тұр, мәз болып, күліп. Жарайды, бақытты болсын, бірақ хотя бы аруағын сыйласа болады Ұлданайдың. Жылы өткеннен кейін ба? 8 ай ғана өтті ғой, 8 ай ғана. Мен ашуым кеп тұрған сол. 8 ай ғана өтіп тұрды, әлі свежий. Жарайды, бұл жағдайда мен бөтен адамын мүлдем. Қатысым жоқ. Сыртта тек бақылап өзімнің пікірімді қалдырып отыратын адаммын да. Енді Ұлданайдың ата-анасы мен бауырлар жақындары қандай күйде болып жатыр, соны ойлаңдаршы. Қызы жоқ өмірде. 8 ай болды қайтқанына. Күйеу баласы арқа-жарқа болып уже басқа қызға үйленіп жатыр. Жарайды, өлген адамды қайтара алмайсың. Тірі адам тіршілігін жалғастырады. Мен сөзім жоқ. Маған просмотр, лайк, охват, комментарий ештеңе де керек емес. Тек көзімнің ашу ызамды көрсеткім келді мына жағдайда. Мен де біреудің әйелімін, мен де біреудің келіншегімін деймін да. Білмеймін енді бар ғой. Жүрегім ауырып кетті. Бөтен адам болсам да бар ғой мына жағдайды естіп. Қалдарыңыз қалай, қазақ елі, жағдайларыңыз жақсы ма? Қараңыздаршы, тағы да бір әділетсіздік қоғамда. Қалай күйінбейсің, я? Құдай сақтасын. Егер де күйеуі қайтыс болса, әйел оны жылдап жоқтайды. Жылдап жоқтамақ түгілі бала шағасы бар кейбір әйел ата-енесінің үйінде қалады. Әй, осы қара шаңырақта күйеуім жүрді ғой. Осылардың көзі ғой, бала шағасын алып ата-анасын қансыратып кетпейінші деп қаншама әйел өзінің ата-енесінің қолында қалады. Әйтпесе оған не бар? Оларды бағып, шай тамағын беріп мысалы да. Қандай әділетсіз мысалы да. Мен шындығын айтып жатырмын да, ренжімеңіздер, о, конечно, шай тамақ беру қиын емес, негізі деймін да. Ал әйел адам өмірден озса, күйеулері азақ уақыттың ішінде жылы өтпей жатып үйленіп жатыр. Бұл қаншалықты әділетті? Мәселе оның үйленіп отбасын құрып бақытты болып кеттін көре алмауында емес.
Мәселе ол адамның әруағын сыйламады бір, одан қалған қанша қаражат па, мүлік па, бір бәлелер бар екен ғой. Осы заттарды емденіп алып таптан шол өмір сүріп кеткен. Неге? Оның қандай құқығы бар ол заттарды емденуге? Егер сен ол әйелді бала күнінен бақпадың, сен дұрыс па? Сенің еңбегіңсің бе? Оның ата-анасы бақты. Сенің қолыңа әп-әдемі аққу құсты ата-анасы толыққанды жетілдіріп қондырып берді. Демек ата-анасының құқығы бар ол заттарды алып қалуға. Ақыр ол ақшаны басқа әйелге шашатын ойың бар ма? Мен кеше марқұм болған келіншектің анасының үндеуін көрдім. Толықтай келсем, тіпті алдарынан өтпеген. Бұл деген ұят қой. Бізде дегенің жоқтап, жылдап жүрмек түгілі әйелдер біраз жылдан кейін өзінің бағын кездестіріп жатса да, ата-енесінің алдынан өтіп батасын алмайынша тыныштық таппайды. Қоғамның әйел мен ер адамға деген әділеттілігі қайда? Біздер әбден басындырып жібергенбіз ғой. Ойбай еркек, ойбай еркек, еркек, еркек деп. Барлық ер адам бірдей демеймін. Өтте жаңағы қалай айтсам екен, иманы мықты, білімі мықты, ойлау қабілеті түзу ер азаматтар бар. Ол кісілерге мен всегда Алла разы болсын деймін. Ол кісілерге сөзім де жоқ. Бірақ осындай сана сезімі төмен, құдықтың төмен жағынан алып шығудың өзі қиын ер азаматтарға не істеуге болады, айтыңыздаршы. Қай жері әділеттілік? Таныстарыңыз бар ма сондай? Шынымен айтыңыздаршы, әйел деген жылдап жоқтайды. Еще ол барлық дүние мүлік болсын, жаңағы ақша болсын, өзімен алып кететкен. Так нельзя, ата-анасына қайтарылсын. Бұл өте дұрыс емес дүние. Әруақты сыйлау керек. Әруақтың да көз жасы мен дұғасы бар, достар. Спустя 8 месяцев женился муж погибшей фельдшер Мурзуан Улданы, на которую упал кондиционер в Астане. Давайте почитаем комментарии. Если бы так сделала женщина, то обосрали бы ее все мужики с головы до ног. Но тут и его обсирают. Я в целом не понял его. Еще года не прошло, а он уже не то, что просто с кем-то встречаться, а женился уже. Оказывается, правду говорят, если за гробом идет женщина, то идет вдова. Если мужчина, то жених. Студенческий друг моего мужа тоже женился еще и года не пройдя, несмотря на то, что в аварии погибли его жена с маленькой дочерью. Причем врачи сказали, что у дочери была сломана только рука, и предположили, что остановилось сердце от шока. Вот тебе и любовь. Любви не существует. Вот так, девочки, живем в свое удовольствие, поэтому стоит исчезнуть, и он сразу найдет другую. Ладно, если бы это произошло спустя несколько лет, но не через 8 месяцев. Он не должен всю жизнь оставаться одиноким, но так поступать через такой короткий срок очень неправильно и неуважительно. Муж моей покойной сестры женился спустя 4 месяца. Вы до сих пор верите в преданных мужчин, умеющих любить? Это они же минимум пару месяцев встречались, прежде чем пожениться. Получается, траур он держал менее полугода? Великая любовь, слов нет. Мен мына көптен отбасы туралы тақырыптарды қозғамай жүргенмін, бірақ өкінішке орай қазір интернетті ашпасаң болды. Мынау жаңағы 8 ай бұрын қайтыс болған қыз жаңа Ұлдана мен соның жаңағы күйеуінің қазіргі уақытта әйел алып отбасы құрып жатқан туралы тақырып өршіп жатыр екен. Интернеттің қандай бір парағын ашсаң болды, сол туралы әңгіме. Бұл енді кімге керек біреудің өмірі, біреудің дүниесі кімге керек екенін білмеймін, бірақ енді біздің халыққа деген сондай бір өзі жағдайлар керек, сондайларды кеңінен обсуждать ететін. Бұл енді өмір барлығы сол отбасынікі болғаннан кейін сол отбасының ішінде ғана сақталуы керек еді деп өз басым ойлаймын. Содан кейін жаңағы еркекті деген бұл мына бір жылға жетпей міне қатын алып апты үйтті бүйтті деген әңгімеде дұрыс емес деп ойлаймын. Өйткені ол жігіт енді жаңағы қазақта айтады ғой, тірі адам тіршілігін жасайды деп. Енді 8 айда мысалға аз уақыт емес, 8 айдың ішінде 8 ай көптеген еркектер мысалға сондай мұңға, анаға, мұнаға берілгендер ертеңгі күні ішіп, бұзылып, үйтіп кетеді. Олды да ескеру керек. Енді ол оған жетпей, сондай өзін-өзі мүмкін жаңағы жігіттің отбасы солай жағынан ойлаған шығар. Сондықтан да мүмкін екінші рет жаңағы отбасын құрған, ол да бір жаман нәрсе деп ойламаймын. Обычно білесіздер, жаңағы мынандай сондай обсуждение жазатар болсақ, әйелдер деген, қатын қалаштар деген жабыла келеді. Ой, жаңағы топырағы кеппей, бір жылға жетпей, байға жаңағы қыз байға шығып, ана марқұмның күйеуі әйел алыпты деген сияқтышы. Мен сондайларға айтар едім, сіздер одан көрі жаңағы қазіргі уақытта өздеріңіз интернетте көріп жатсыздар да, даже күйеу бола тұра сол байының көзіне шөп салып, басқа баймен жатып жүрген, сонда қатын қалаштарды обсуждать етсеңіздер, сол дұрысырақ болар еді. Бұл оның күнәсіне қарағанда сондай күнә деген,
бұл өмірлікке кешірілмейтін күнәлар деп айтар едім. Сіздер қалай ойлайсыздар, достар? Міндетті түрде өз ой пікірлеріңізді комментарийға жаза кетіңіздер. Көрпеге қарай көсіл дегенді біз көп жағдайда естен шығарып аламыз, ашығын айтуымыз керек. Әсіресе мына той саласында. Бұрындары жақсы халықтың сауаты төмен болды делік, қаржылық сауаты қазіргідей жақсы болмады деп ақтап алатын едік. Әлі де кредитке той жасайтындардың барын естіп, мен жағамды ұстап отырмын. Бұрын қазақ пәлен болған, қазақ керемет болған, қазақ бабамыз, қазақ дәстүріміз деп айтқанда мықтымыз. Бірақ сол қазақтың мына бір дүниесін біз ұмытып кеттік. Қандай дүниесі? Бұрын тойды байлар ғана жасаған. Мысалы Құнанбай, Алшынбай, сондай үлкен байлар жасаған. Жағдайы төмен адамдар көрпесіне қарай көсілген, алдында азын-аулақ малы барлар. Қазір шын айтқан кезде әлі сол күйінде қалса, ешкімнен ұтылмайды деп ойлаймын. Европа керемет, Қытай пәленше, Жапон ғажап, Америка дамып кеткендей, мысалы бұл жақтағылар ешкім сынамай, әркім өзінің жағдайына қарап көсіледі. Олардың құндылықтары басқа. Саяхаттау, балаға білім беру, инвестиция салу, даму деген секілді жеке тұлғалар ретінде. Ал біз әлі күнге дейін ағайын туыспен жарысып әлекпіз. Тіпті жастарды да қинап қойдық қой біз. Қазір жастар үйленгісі келмейді. Қазір, өйткені ана кит дейді, жүк дейді, бірдеңе дейді, тағы сүт дейді, сүт малды білмеймін, әйтеуір қырғын бір салт жоралғылардан қашады. Сондықтан біз бәлкім екі жақ бірігіп той жасауда, болмаса екі жақ бірігіп үй алып беруді деген секілді дүниелерді өзгертуіміз керек шығар. Қалай ойлайсыздар? Жалпы той қалай дегенде ысырапшылдық болып тұр қазір. Біздің дініміздің өзінде де ысырапшылдыққа қарсы. Қан шығарып, яғни мына мал сойып, үлкендерден бата алып, жастар аяқ тұрып кетсе де, ешкім оларды сөкпейді. Жоқ, біз деген пәленше той жасай алмапты, пәленше бүйтіпті, пәленше сөйтіпті деп айтып атамыз. Мемлекет басшысының өзі де соған дейін әңгіме айтып жатыр. Өйткені қазір той-тойда уақыт емес, ой ойлайтын уақыт. Керісінше сол 1-2 миллионыңды далаға шашқанша, алғашқы жарна қылып үйге салсаң, немесе тіл үйренсең, тіпті саяхаттап келсең де өзіңе салған инвестиция. Жоқ, біз деген анау, мынау, әйтеуір бітпейтін, өзіміз жасап алған бір шеңбердің ішінде өмір сүріп жатқан секілдіміз. Ал сіздер қалай ойлайсыздар? Пікір жаза кетіңіздер.